Қымбатты көрермен, біз жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Студиямыздың қадірлі мейманы келіп жайғасты. Ендеше қарсы алыңыздар қазақ өнерінің майталман әншісі, эстрада жұлдызы Нұрлан Албан ағамыз бүгін бізде қонақта. Құрмет қошемет, дуғыл шапалақ. Нұрлан аға, қайырлы таң. Қош келдіңіз, Нұрлан аға. Қайырлы таң. Жарнамаға дейін де айтып отырмын ғой, өзгермегенсіз, жап жассыз. Сұлулығыңыздың сыры неде, жастығыңыздың сыры неде? Ой, субханалла. Перизат. Қалқам, бұл сұрақ маған емес, менен де әдемі көрікті, әлемнің ең көрікін кіргізетін қыз келіншектерге, біздің әпкелерімізге, қарындастарымызға қойылса, бұл орын сұрақ болатын еді деп ойлайым. Білмейім енді, қыз баланың жанында шынымен де мынандай әдемі бір сөз есту біздер үшін үлкен мәртебе шығар. Дегенмен де уақыт өз дегенін алады, өйткені мен кешегі балаң, әйтпесе бозбала Нұрлан емеспін. Елуді еңсеріп қалдым. Соны айтып отырмын, құсамайды. Сондықтан айтарым, кім біледі? Бағуым жақсы шығар, қағуым жақсы шығар. Үйдегі жеңгеміздің олды әптен мүмкін. Ортам жақсы шығар. Өйткені ортаңда жақсы адамдар болса, ортаңда сенің тілеушілерің көп болса, дәл қазір мен көріп отырған телекөрермендердің барлығы есі қазақ, мен ойлайым, менің тілеушім. Сол әрбір қазақтың шаңырағында отырған ақсамайлы ана мен ақсақалды ата әке, әйтеуір сол кісілер көрген жерде батасын беріп, маңлайынан ескеп, бетімінен сүйіп жатады. Мүмкін сол кісілердің дұға тілектері шығар. Сондықтан сол кісілер жақсы көріп тұрғанда мен де өз өзімді тастамауға тырысамын. Сол себепті мен ойлайым, оның сыры ел жұрт аман болса, ел жұрттың алдында Құдайдан байлық емес, Құдайдан атағы емес, мен әр қашанда Құдайдан абырой тілейім. Абыройың асқақтап жатса, мүмкін елдің барлығы осындай өз-өзін бір қалыпта ұстап жүруіне мүмкіншілік алатын шығар деп ойлаймын. Тамаша, қандай керемет жауап. Перизат, не дейсің енді осындай жауаптан кейін? Мен де тура сен осы жаңа Нұрлан ағамыз сияқты саған үйсіп, жаңаға, мені жамандайтты аға, жамандайтты, осы тәуекел болсын мысалы, сіз келдіңіз жаңа, сіздерге риза болады, мені осында жаңаға айтқан сөздеріме, өзінің арғашанда жаңа... Қалжындасамыз ғой енді екеміз. Жарайды, аға, қош келдіңіз дейміз. Бұл жан, сен білесің бе, қыз бала жаныңда отырған қыз бала, тіпті өзі көрікті болса, өзі ақылды болса, білімді болса, олы ер сені сөзбен қағытып жатса, саған деген ерекше ілтипатының барлығы. Соның белгісі. Соның белгісі. Сондықтан да... Егізі бұл маған тесетті. Амға түсінбеген, дымға да түсінбейді дейді қазақтар. Сондықтан керісінше жаныңда отырған сұлу қыздар сені қағытып жатса, сен іштей Құдайға шүкіршілік айт. Яғни мен осы тамаша арудың жанды өзімнің абыройым бар екен ғой деп ойлам. Шүкір, рахмет аға. Ой, сіздің мына жауаптарыңыздан кейін мен кәдімгідей ойланып қалдым ғой. Аға, сіз бүгін бізге көп ақыл айтасыз ау деймін осы деп. Жоқ, мен, Перизатжан, мен ақыл айтудан алшақпын. Өйткені өзімнің ақылым өзіме жетпей жүрген заманда ақыл айта алмаймын. Сіздің ақылыңыз бізге керек. Бізді көріп отырған телекөрермендер, оның ішінде біздің аналарымыз, көпті көрген әкелеріміз айтып жатса, егер де тікелей телефон арқылы хабарласып, сол кісілер таңға ізгі тілекті ақ батасын беріп жатса, мүмкін сол кісілердің ақылына жүгінуге болады. Ал енді мен деген не? Мен деген жұмырбасты пендемін. Бүгінгі күні тек қана елден ерекшелігім Алматы телеарнасының әдемі таңғы студия бағдарламасына келіп жатқан кішкентай ғана қонақ. Ой, пірма, Нұрлан аға, мен сізді тыңдағың деп отырды, бітіп, бәрі ысырып қойып, сіздің әңгімеңізді тыңдағың деп отырды, жаңағы, сізге қандай сұрақ қоймаса да, оңды жаңағы тоқ еттерін, астарын ашып тұрып, әдемі жеткізді, бірақ дәл қазір бізге жарнама беру керек деп жатыр, жарнамаға кезек беруіміз керек, құрмет көрермен, алыстамаңыздар, біз Нұрлан аға мен әңгімемізді жалғастырамыз, бізбен болыңыздар. Ал таңмен мінекей бүгінгі таңғы студиямызды, жұмысымызды бастап, қонақтарымызды қарсы алып, мінекей керемет сұхбатымызды жалғастырайық, құрметті көрермен. Нұрлан Албан қонақта. Аға,
Қайырлы таң тағы да бір мәрте сізге. Қайырлы таң. Аға, енді сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Шырқа даусым атты байқау ұйымдастырдыңыз, иә? Балаларға. Иә, бұл байқау балаларға жақындығыңызды байқататын сияқты. Жалпы байқау туралы айтып кетсеңіз. Иә, мақсат. Жалпы қарап отырсаңыз, бала деген бұл адамның көз нұры, қуанышы. Өйткені ағаш жапырағымен, адам ұрпағымен дейді. Оның ішінде неге мен жіті қадағалап осы өнерлі жасөспірімдер мен балаларға иек артып отырмын? Өткен кезінде мен де бала болдым. Қазіргі ғылым мен техниканың дамыған заманында, ол кезде біз кеңес одағы кезінде өмір сүрдік. Бізде мұндай мүмкіншілік болған жоқ. Бұл кезде, ол кезде менің басымнан сипап, арқамнан қағатын ағалар, апалар болған жоқ. Әркім өзінің күн көруімен өмір сүрді. Бүгінгі таңда қазақ ән өнерінің бір кішкентай ғана өкілі болсам, ол маған Құдайдың берген сыйы шығар. Және де менің анамның Құдайға жасаған дұға тілегі шығар. Сондықтан да неге бүгінгі таңда менде мүмкіншілік бар кезде қазақтың кішкентай өнерлі жастарына көмектеспеске деген ниетпен бүгінгі таңда Шырқа даусым атты тамаша ән байқауына іріктеу жүріп жатыр. Жүріп жатыр. Қазір жүріп жатыр. Бұл жерде 6 жастан 17 жасқа дейінгі жасөспірімдер мен балалар қатысылады. Қандай талаптар? Талаптар ең бастысы баланың нағыз талантты екенін дәлелдеу. Бұл жерде екі ән орындалады. Біріншісі міндетті түрде қазақ тілінде болу керек ән, және патриоттық ән болу керек. Екіншісі еркін тақырыпта. Акапелла орындайды ғой, иә? Жоқ, тірі дауыспен, тірі дауыспен бұл... Сүйемелді. Иә. Үш іріктеуден, үш турдан тұрады іріктеу. Бірінші, екінші іріктеуден өткен Қазақстан бойынша 100 бала Алматыға алынып, 10 күн бойы балаларымыз жұмыс істейміз. Биылғы жылы мен өзіме демеуші тауып, сол демеушілердің арқасында бас бәйгені автокөлік қойып отырмын. Қандай тамаша. 6 жас пен 17 жас арасындағы бала әке-шешесін қуантып автокөліктің иегері болып жатса, бұл жақсы емес пе? Шырқа даусымның ең алғашқы өнерпазы, жұлдызы менде бұл Ержан Максим. Ержан Максим кезінде, 7 жас кезінде Оралдан келіп, осы менің жобамның бас бәйгесін жеңіп алып кеткен болатын. Сол кезде мен Ержанның әке-шешесіне айтып, бұл Ержанды не болмаса Алматыға, не болмаса Астанаға оқуға алып келіңіздер, Оралда қалып қалмасын деген. Сол Ержан байым бүгін күні мінекей халықтың батасын алып, мәртебесі өсіп, қазақ ән өнерінің нағыз әдемі өкілі болып шыға келді. Сондықтан да мен айтатым, әлі де болса Шырқа даусым ән байқауына іріктеу жүріп жатыр. Қазақтың әрбір... Алматылықтар қалай барады? Алматылықтар емес, тек қана бұл жалпы қазақстандықтарға арналған. Әрине, алматылықтар үшін өте жеңіл, өйткені менің инстаграм парақшаларымда, не болмаса Шырқа даусымның арнайы инстаграм парақшасында мекенжайдың барлығы көрсетілген. Сол жерге барып міндетті түрде тапсырыс жіберу керек. Ол жердегі талаптары бар, баланың орындаған видеосюжеттері, ән орындаған баланың әндері толығымен телеграм каналына жіберілу керек. Одан кейін алғашқы екі іріктеу онлайн түрде болады, ал үшінші іріктеу офлайн түрде және жанды үлкен концертпен аяқталынады. Сондықтан бұған асығу керек деп ойлаймын. Өйткені мен бүгін күні кішкентай ғана қолымда күш қуат бар кезде қазақтың бір кішкентай ғана баласының талантын көре білсем, соны дәріптей білсем, бұл мен үшін үлкен сауап деп білемін. Қазір өнерлі жастар өте көп. Енді аға, финал қай жерде өтеді, қай мерзім? Өзіміздің Алматы ару қаламыз Алматыда, өйткені мен Алматыны ешқашан ештеңеге сатпаймын. Өйткені Алматыда тумасамда мен Алматы облысының тумасымын. Ал енді Алматы қаласында 5-6 сыныптан бастап Алматыда өмір сүргеннен кейін. Мен үшін Құдайдың берген жұмақ мекені бұл менің Алматым. Сондықтан да бұның барлығы Алматы бұл тарихи жер. Алматы бұл қасиетті жер. Алматы бұл Құдайдың бізге берген сыйы, жұмақ мекені, сондықтан міндетті түрде бұл бәйгенің барлығы Алматыда болатыны сөзсіз. Алматыда, иә. Бәрекелді, Алматы әсем қала, бірақ мына кептелісі сәл-сәл бет-бейнесін құртып жүрді. Соңғы кездері... Ол деген халықтың жағдайы жақсы деген сөз. Әр үйде 5 көлік деген, әр адамның басына 1 көлік. Оған да қуану керек, иә? Дұрыс айтасың. Енді аға, ертең бізде тұңғыш президентіміздің күні, одан кейін біздің еліміздің тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы.
енді тәуелсіздік пен елбасы өзі қатар жүретін ұғым жалпы. Енді өзіңіздің ойыңызша, мына тәуелсіздігімізді ары қарай кеңінен нығайтып, ары қарай енді іргетасы берік болсын деген бір ойымыз бар, ниетіміз бар, тілегіміз бар ғой іште. Енді осының барлығы жүзеге асу үшін біз өз қолымыздан не істеуіміз қажет сіздің ойыңызша? Бұған жалаң сөз айтудың түкке де қажеті жоқ. Мен қазақпын деп сезінетін ана адамның ең бірінші өз-өзіне мықты болуы, ішкі рухын өлтірмеуі. Біз балаларға патриоттық сезім дейміз. Патриоттық сезімді біз мектептен іздемеуіміз керек. Бұл мемлекеттен іздеудің қажеті жоқ. Патриоттық сезімді әрбір қазақтың отбасы ошаққасын іздеу керек. Патриоттық сезім, балаға берілетін бұл сезім, әкенің күш қуатымен, ананың ақылымен берілетін дүние. Сол себепті әрбір қазақтың қара шаңырағында тәрбиеленіп жатқан қарадомалақ біздің балапандарымыз, олар ұлы қазақ халқының ұрпағы екенін біліп өссе, одан кейін біздің еліміз де, жеріміз де, көк байрағымыз да, біздің гербіміз де, біздің ән ұранымыз да автоматты түрде баланың сана сезімімен бірге өзінің күшіне еніп кететіні сөзсіз. Сондықтан да мен айтам, ол үшін ойбайлап, айғайлап, өтірік жарнама жасап түкке де қажет жоқ. Ондай дүниеге мен жаным қас. Ең бастысы айтады ғой, ел болам десең бесігіңді түзе дейді. Сол бесіктен, бесік болмаса да әрбір қазақтың шаңырағындағы тәрбиеленіп жатқан балаға, ұлым, қызым, біз қазақ деген ұлы еліміз, еңсеңді түсірме, кеудеңді тік ұста, намысыңды жерге таптатпа, өтірік айтпа, қазақты жамандама. Біреу қазақты жамандаса, тұмсығын бұз деп үйретуіміз керек. Өйткені сен қазақ деген ұлы елдің ұрпағысың деп. Әрине мен балаларды соғысқа шақырып жатқан жоқпын, бірақ та балаға жігер беру үшін жігерін жану керек. Өйткені үйіңізде пайдаланып жүрген пышақтың да үнемі өтіп тұруын қалайсыз ғой. Егер де пышағыңыз өтпей қалса, сіз оны қайраққа жанисыз, шарық қалып барасыз. Сондықтан да одан кейін ғана пышағыңыз өтеді. Сондықтан жұмсақ түрде, ақылды түрде баланың ұлы қазақ халқының ұрпағы екендігін жіті түсіндіріп жатсақ, бұл біздің жеңісіміз, бұл мемлекеттің жеңісі. Нұрлан аға, енді сіздің шығармашылығыңызды халық та сағынып қалды. Жалпы осы жылы жаңа ән жазылды ма? Иә, барлық өнер адамдарына қиын болды. Жоқ, мен жалпы ән әлемінде қарам баспай жүргеніме 4 жылдай уақыт болып қалды. Мен ойлағам, ән әлемімен Құдайдың алдында кешірім сұрап бірталай қоштасам ба деп. Жоқ, ауру екен. Сондықтан да Құдайдың қалауымен қазір қайтадан ән әлеміне келіп жатырмын. Қазір бір жаңа екі ән жаздым. Ол әлі жарыққа шыққан жоқ. Дегенмен де әлі мен өз-өзіме қатты сыншымын. Өзімнің орындауым, дауыс, ырғағы, не болмаса, сөйлеу мәнері деген сияқты дүние аса қатты мен көңіліме шықпайды. Мен өз-өзіме қатты сыншымын, солай болуды керек шығар деп ойлаймын. Енді ол болашақта шығып жатса, мүмкін Алматы арнасы маған дос болып, сон дәріптеуге жол ашып беріп жатса, мүмкін сол жаңа әндер сіздердің де арналарыңызда көрсетілуі әбден мүмкін. Дегенмен де, енді бұрынғы әндерім бар, бірақ кім біледі, қазір жаңа толқын келе жатыр, жаңа өнерпаздары келді, мен өте қатты қуанам. Қазір сен тұр, мен атайын деген қазақтың мықты талант олдары мен қыздары келе жатыр, мен олар үшін қуаныштым. Лайым, солардың жолы ашық болып, солардың көкке самғауы, солардың биікте қалуы тезірек келсе екен. Сондықтан ән әлемі деген дүниеде көп ештеңе айта алмаймын. Тікелей эфирлерге не болмасы сұхбаттарға шақырғанда да қашқақтайтыным сол. Өйткені менде бір жаңалық болып жатқан жоқ. Құры менің жалпиған бетімді көрсеткеннен кейін көрермендіге ол не пайда? Сізді сағынды көрермен аға. Біздің инстаграм парақшамызға да жазады. Көрерменге үлкен рахмет. Бас ием, өйткені өнер сапында жүрген азаматтың өсуі де өшуі де тікелей халықтың қолпаштауына байланысты. Халық деген бұл әулие, Құдайдың екінші аты, Аль-Халк дейді. Сондықтан да ел жұрт аман болсын. Ел жұрт аман кезде менің еңсем ешқашан түспейді. Өйткені инстаграм парақшасында біреу мені даттаса, біреу мақтап жатса, яғни сол мақтап жатқан ағайындар, менің тілеулестерім маған әрқашанда күш береді, қуат береді. Алланың ұсынысы мыңда бір шүкіршілік.
не деген керек, аға тоқтамай қойыңызшы, жалғастыра беріңізші. Мен бір андай рухани рахаттан бір ләззат алып отырмын да, жаңағы бір құлақ құрышым бір күшті болып отырмын да, керемет бір сауаптан жасын бөкен. Иә, рахмет. Аға, енді таңғы эфир болғандықтан сізбен бір ойын ойнасақ. Ойынды қояйыншы, Нұрлан аға сөйлей берсінші. Рахаттан отырмын. Жоқ, шыны бұл сценарийде жоқ нәрсе. Нұрлан аға, сценарийде жоқ нәрсе. Сіз дәстүрге де, әдебиет, мәдениетке де өте жақынсыз. Ағып тұр ғой енді. Тыңдап отыра бергім келеді ғой. Сол себепте өзіңізбен сөйлемді жалғастыр деген ойынды ойнасақ. Байқап көрейік. Ай, сен деп ойын ойын деп мен енді байқап көрейік. Бірінші, естайдың? Қыз, бөкен, қыз бала назданбайды. Қыз назданбасын дейді. Ал қыз назданып өтініп сұраса, қыз дегеніне жетпей қоймайды. Енді, фраза, мақал, өлең, нақыл сөз кез келген нәрсен басын айтамын. Ар жағын сіз жалғастырасыз. Ал кеттік. Естайдың тіркес? Қорланы. Дұрыс. Еңбектің наны тәтті. Жалқаудың. Жалқаудың жаны тәтті. Менің пікірім сүйінбай. Сөз сөйлемен сүйінбай. Тамаша. Алмағаштың гүлінде яу. Текеметтің түрінде яу. Керемет. Нағыз қазақ қазақ емес. Нағыз қазақ домбыра. Ең бірінші бақытым. Халқым менің, соған берем ойымның алтыны. Ел болам десең. Бесігің дүзе. Өлең сөздің патшасы. Сөз сарасы. Той десе. Қубас домалайды. Отан үшін отқа түс. Күймейсің. Тамаша. Осындай қонақтар күнде кеп тұр сағал. Тамаша. Айтпақшы, мен сұрағым кеп тұр. Әжелер қалай? Әжелерім Құдайға шүкір, аман сау. Әжелерім бұл менің Құдай тағаланың маған берген күш қуаты, маған берген бой тұмары. Өйткені сол осы мүмкін менің әжелерім кешегі жарнамадан кейін мүмкін телевизорға үңіліп отырған шығар. Мен ол кісілерді ерекше махаббатпен жақсы көрем. Алла тағала анамның ғұмырын аз қылып мәңгілік мекенін алып кетсе де, бүгінгі күні мен анасыз емеспін. Құдайға шүкір менің 10 анам бар. Сол 10 анам бірі қазір Америкада, бір жерде, бір Қазақстанда барлығы маған тілеулес. Сондықтан да Аруана әжелер тобындағы әрбір әже бұл менің анам. Ол кісілердің маған сақтаған жылы жұмсағы, Жайнагүл апамның маған тоқып берген свитері, Роза апамның маған Американан алып келген жылы жұмсағы, Ғали апаларымның, Ажаркүл апаларымның, Сара апаларымның, Ләйлә апаларымның, Күміс апаларымның маған жасап жатқан дұға тілектерінің барлығы мен үшін, Гүлфариз апамның мен үшін жасайтын, иығыма жасап беретін массажының барлығы. Бай екенсіз ғой, аға. Мен үшін Құдайдың берген қуанышы, берекеті. Әжелерім аман болсын. Мен ол кісілерді. Әжелерге бізден дұғай-дұғай сәлем. Сәлем айтам. Әжелер құр сәлем айтпаңыздар. Әжелерге сәлем сауқат беріп жүріңіздер. Ол бәріміздің әжеміз. Сәлем салайын. Саған сәлем салып отқан жоқ, өзінше көп жасады қой. Жарай, дал мен. Керемет. Аға, сіз тыңдап отыра беріңдеп тұр. Перизат мен, бірақ қазір жарнамаға кезек беруіміз керек, содан соң сіздің бір әсем әніңізге кезек. Түрде беру керек, өйткен жарнама көп болса, телеканалдың күші мұқты болады. Ғұмыр ұзақ болады десеңші. Түсінгеніңізге рахмет. Ал ендеше жарнама. Жеріміз бар, бірлікте еліміз бар, күн күлгін бүгіміз бар, Қазақстан. Самғатқан арман құсын, жанымның ардағысын, әнімді арнадым шын, Қазақстан. Қазақстаным тәттәнім, о-о-о,
арыстарым тәттәні. Өзіңде жерді таппадым. Аңсаған жырлап бабам, ұлыңа тіл қатталам. Туған жер қымбат маған, Қазақстан. Бәрінен биік екен, Тәңірдің сыйы мекен. Мен сені сүйіп өтем, Қазақстан. Қазақстаным тәттәнім, бақытым бар мақтаным, Қазақстаным тәттәнім, өзіңде жерді таппадым. Рухымызды көтеріп тастадыңыз. Көп-көп алғыс сізге. Аман болыңыздар, аман болайық.